сәлеметсіз бе құрметті магистранттар. Металлургиядағы заманауи технологиялар мен жабдықтар пәнінен дәріс курсын бастаймыз. Дәріскер техникалық ғылыми докторы профессор Макашева Астра Мұратқызы. Тақырып 1. Кіріспе бөлім. Металлургиядағы технологиялық процестер туралы жалпы түсінік. Дәрістің мақсаты – металлургияда шикізатты қайта өңдеудің қазіргі жағдайымен танысу. Дәріс жоспары – металлургияға кірісе. 2. Металлургиядағы технологиялық процестер туралы жалпы түсінік. 3. Қазақстан металлургиясы. Келесі слайдта негізгі және қосымша әдебиеттер тізімі берілген. Оны сіз толықтыра аласыз. Металлургия сөзі грек тілінен шыққан. Металлео қазып аламын, жер астынан өндіремін. Бұл сөз түйісінше жер қойнауынан өндірілген кендерді өңдеу процесі металл мен қорытпаларды алуды, оларға белгілі бір қасиеттер беруді қамтитын ғылым мен техника саласын білдіреді. Ежелгі заманда да орта ғасырларда салыстырмалы түрде жақында Ломоносов дәуіріне дейін 7 металл бар деп саналды. Олар алтын, күміс, мыс, қалайы, қорғасын, темір, сынап. 1814 жылы швед химигі Берцелиус осы күнге дейін бүкіл әлем қолғанатын таза әріптік белгілерді пайдалануды ұсынды. Мысалы, Францияда азот белгісісін орнына берилли және вольфрамның орнына азот. Әлемдік тәжірибеде тарихи түрде металдарды қара, темір және оның негіздері қорытпалар және қалғандары қара емес, немесе түсті металдар деп болу қарастырылған. Тиісінше металлургия жүйе қара және түсті болып бөлінеді. Техникада түсті металды жеңіл, алюминий, магний, ауыр, мыс, цинк, свинец, никель, асыл, алтын, платина және басқалар, баяу, балқыты, вольфрам, молибден. Сирек металларға бөлінген шарты жүктеу қабылданған. Соңғы 20 жылда металдары жыл сайынғы ғалымдың тұтыну 2 есе өсті және сәйкенше 800 миллион тоннаға жүк және 8 миллион миллиард тоннаның құрады. Қара және түсті металдары қолдану арқылы өндірілген өнімнің үлесі қазіргі кезде мемлекеттік жалпы ұлттық өнімнің 72-74% құрайды. 21-ші ғасырдағы металл негізді құрылымдық материалдар болып қала береледі деп сенмен айтуға болады. Өйткені оларға қасиетті өндіріспен тұтынуды тиімділігі бойынша қолдану салаларының көпшілігінде тесіне жоқ. 800 миллион тон тұтынылатын металлардың 7 миллион тон болат, 20-22 миллион тон алюминий, 8-10 миллион тон мыс, 5-6 миллион тон мырыш, 4-5 миллион тон қорғасын. Қалғандары
1 миллион тон. Жоғарыда аталған металдар сияқты өндіріс көлемі миллион тонна жылмен өлшенеді. Мысалы, магний, титан, никель, кобальт, молибден, вольфрам 1000 тонна, мысалы, селен, теллурий, алтын, платина тонна, иридиум, осмий және тағы басқа килограммен. Қазір металдардың негізгі бөлігі АқШ, Жапония, Қытай, Ресей, Германия, Украина, Франция, Италия, Ұлыбритания және басқаларына өндіріліп тұтынылады. Осы слайдты көрсетіп, металлар бөлінеді: қара түсті легерлеу, легерлеу болатқа және қасиеттерін берілетін қоспалар ретінде қолданылатын металдар. Проценттер көрсетілген астында. Технологиялық процесстердің ретінде металл кендерін өндіру, қауіпсіздік, металды қалау, ренталық өнім. Металлургиялық кешен бұл металл кендерін өндіру және өңдеу, металдарын өңдеу және ретінділдер өндіру салаларындағы жүйелер. Металлургиялық кешенде өндірілетін металларға байланысты қара және түсті металлургия бөлінеді. Халық шаруашылығында қолданылатын металдың 90% қара металдар. Металлургия өндірісінің ерекшеліктері: металл өндірудің барлық процесін қамтиды. Пайдалы қазбалар, байыту, жон, болат, прокат. Толық цикл металлургиясын өсімдік кестесі көрсетеді осы слайдтан. Ферм құрамында 20% темір бар, кедей кен саналады. Ал түсті кендерінде оларды атауға 4% металл жеткілікті бай. Бірінші кезінде домна пештерінде шойын алуға болады. Оның құрамында 2-4% көміртегі бар. Сондықтан бұл металл сынғыш келеді. Сондықтан көміртекті 0,2-2%-ке дейін жандыру үшін шойынның шамамен 90% қайтадан балқытылады. Бұл негірілім күшті болады алынған кезде. Осы слайдта 14-ші ғасырдан да домна пеші көрсетеді. Бұл слайдта металлургиялық толық комплекс АО Алчевский металлургический комбинаты көрсетеді. Металлургиялық толық цикл бөлінеді: домна, цех сталеплавильный, цех и прокатный цехта. Чугуннан доминант цехтан шыққанда сталеплетение цехқа келеді, сосын прокатный цехқа барады. Металлургиядағы технологиялық процесстер туралы жалпы түсінік. Металлургия өндірістің ерекшелері: бірінші, металл өндірудің барлық процесін қамтиды. Пайдалы қазбалар, байыту, жон, болат, прокат. Екінші, жоғары еңбек қарқындылығы: бір циклді металлургиялық зауытта 40 мың жұмысшыға дейін жұмыс істейді. Үшінші, материалды тұтыну: бір тонна болат өндіру үшін 5 тонна шикізат мен 2 тонна жанармай, 1 тоннаға мыс, 100 тонна шикізат және 3 тонна отын жұмсалады. Төртінші, энергия сыйымдылығы: бір тонна алюминий өндіру үшін 20 мың киловатт сағатты жұмсалады. Бесінші, табиғаттың негізі ластаушы: барлық шығарылатын 40% осы саладан келеді.
слайдта донна пеші көрсетеді схема мен фото. Осы слайдта технология қазіртуына материал көрсетеді Мартин пеші. Ну, электростали плавильный пиши. Кенді қайта өңдеу, кен өндіру, ұнтақтау, кенді байыту, қалдырақты жою, химиялық түрлену процесті металды немесе қорытпаны алу, алынған метал немесе қорытпа механикалық өңдеуге ұшырайды, қысым немесе құю, металға тиісті пішінді береді. Кенді байыту, гравитацияны байыту, көбік флотация, магниттік бөлену. Гравитациялық байыту, пайдалы кен, минералды және бос жыныстардың тығыздығындағы айырмашылықтарға сүйене отырып, олардың дәнгіренің сұйықтықтағы түсінің әртүрлі қырқыны бойынша. Көбік флотация көрсетеді осы слайдта. Магниттік бөліну, рудалардан металды алу әдістері, гидрометаллургия, пирометаллургия, биотехнология, электрометаллургия бөлінеді. Гидрометаллургия металдың еретіндерден бөлінумен, мысалы цементтеу, электролиз, су мен химиялық реагенттердің сулы ерітінділден қоғанда отырып, әртүрлі өнеркәсіптердегі кендерден, концентрациядан және қалдықтардан металдар алдысы. Пирометаллургия, металлургиялық процесстер жоғары температурада пайда болады, ату, балқу және тағы басқалар. Электрометаллургия, электролиз арқылы металдар өндіру. Биотехнология, тірі организмнің қызметіне байланысты технологиялар. Бұл жағдайда микроорганизмдер. Гидрометаллургия, бұл металды кендерден пайдаланып суда еритін қосылған түрінде экстракциялау және металды еритін түрде бөлу. Мысалы, бірінші кезеңі сульфид мыс алу үшін сондай реакциялар өтеді. Екінші кезеңі таза мыс алу үшін осындай реакциялар өтеді. Осылайша сіз күміс, цинк, кадмий, молибден және басқа металдарды аласыз. Пирометаллургия редукторларды қолдана отырып, жоғары температурадағы рудадан төмендеу арқылы металдарды алу процесі. Углерод, оксид углерода, алюминий, водород, магний. Мысалы, осындай реакциямен тазамыз алышып. Алады. Пирометаллургиядың бір саласы металлотермия, металдардың оксидтерден белсенді металдармен азаю. Мысалы, таза хром алу үшін сондай реакция өтеді. Электрометаллургия, электролиз арқылы металдарды алу. Олар балқытылған тұздардан немесе оксидтерден азаяды. Металдар электролиз арқылы қоспалардан тазартылады. Мысалы, таза натрий үшін сонда электролиз
өтеді. Биотехнология микроорганизмдер немесе олардың метаболиттері, тірі жасушалардағы метаболикалық өнімдер, металлардан, кендерден, концентрациялардан, тау жыныстарын және ерітінділерде алтан металлургия. Мысалы, құмыс, уран, мышьяк, цинк және басқа металдар. Биометаллургияны қолдану мыналарға мүмкіндік береді. Сапасы кендері пайдалану есебінен шықызаты дәуір айзату, күрделі тау-кен кешендерін құрмай шықызатын барлық күнді компоненттердің толығымен шығарылуын қамтамасыз ету. Процестер оңай автоматтандырылған, жоғары еңбек өнімділігін қамтамасыз етіледі. Биотехнология зиянды шығарындылар жоқ. Айтқанда, темірді тұратын бактериялар металдарды сульфидтерден және аралас кендердің концентрациялардан және өнеркәсіп қалдықтарынан сілтілендіру үшін көмірді көмірсіздендіру және тағы басқа. Мутанттық штамптары алу үшін гендік инженерия әдістері қолданылады. Қазіргі уақытта биотехнология процестер мыс, алтын, рұшыран, сульфидті шықызаттан никель сияқты түсті металдары алу үшін ең көп қолданылады. Ағынды суларды терең тазарту үшін биотехнологияның әдістерін металлургия өндірісінде қолданудың нақты мүмкіндігі айрықша маңызды. Қазақстанның металлургиясы елдігінің ең маңыздыларының бірі металлургия нарығы. Қазақстанның металлургиялық зауыттар өз өнімдерін Ресейге, Қытайға және Еуропа елдеріне экспорттауға бағытталған. Металлургия Қазақстандағы барлық өнеркәсіп өнімдерін 20% құрайды. Олардың 2-3 бөлігі түсті металлургия және 1/3 қара металлургия. Түсті металлургия өнеркәсіп өнімдерінің шамамен 70%-ын екі ірі түсті металлургия кәсіпорны қазцинк пен қазақмыс шығарады. Оларды тау-кен өндіру және қайта өңдеу кәсіпорындары, сондай-ақ металл балқытуға арналған металлургиялық зауыттар кіреді. Жалпы республикада мырыш, қорғасын, мыс, алюминий, вольфрам, молибден, титан, магний және қымбат металл шығаратын 28 кәсіпорын бар. Соңғы жылдары мыс бағасы минимал деңгейде. Бұл басқа түсті металдар мен алтынға да қатысты. Олардың құны қиын кезеңдерді бастан өткеріп жатқан Қытай экономикасы өте тәуелді. Қазцинк акционерлік қоғамы қорғасын 90 мың тонна, мыс 60 мың тонна және қымбат металдардың үлесі бар республикада ең ірі мыс өндірушісі 300 мың тоннадан астам болып табылады. Қазақмыс корпорация бұл Қазақстандағы мыс 90% өндіретін ірі компания. Компания қызмет мыс өндіру және екі мыс балқыту кешінде дайын металл
өндіру сияқты барлық циклды қамтиды. 2013 жылы компания 262,5 миллион мыс және 12 000 тонна прокат мысын шыбық өндірді. Сонымен қатар ілеспе металдар өндірілді. Мырыш, алтын және күміс табыстылығы артын үшін қазақ мыс өндірісті айталайық. Кеңейте отырып қайта ұйымдастыруны жүргізді. Бұл көп мөлшерде түсті металл өндіруге мүмкіндік береді. Оның бағасы әлі жоғары. Қара металлургия. Арселор Миттал Теміртау акционерлік қоғамы 100% болат, шойын және қара металдан жасалған барлық бұйымдары шығарады. Бұл кен, көмір және энергетикалық базасы бар Алтау кен металлургия зауыты. Кәсіпорынның барлық негізгі цехтары. Бұл тауарлық өнім шығаратын ірі металлургиялық зауыттар. Табақты металды илемдеу. Кәсіпорын табақты метал прокатын, оның ішінде мырыш, алюминий және полимерлік жабының бар, сондай ақ қанауыстыр шығарады. Ыстықтай еліктеген табақ прокаты өнімділері 4,6 миллион тонна болатын, 1700 стандарттаға жасалған. Сұйықтай еліктелген еліктеу екі үздіксіз станда жүргізіледі. 5 деректі станда 1700 және 6 деректі қаналы станда 1400. Сорты металл өндірісті шекеулі. Зауытын қуатылығы 400 мың тоннаға дейін профильдер мен фитингтер шығаруы мүмкіндік береді. Бірақ клапандарға басты сұраныс қалады, өйткені республикада құрылыс үнемі дамып келеді. Қазақстанда 5 прокат зауыты бар. Олардың мүмкіндіктері елдің сұранысынан 2 есе асады. Сонымен бірге бағасы қымбат тұратын жер жергілікті металл ресейлік фитингтермен бәсекелесе алмайды. Оларды үлесі үнем өсіп келеді. Шойын, болат, үздіксіз қолатын плиталар, шпалдар, жолақ, электрмен дәнерленген құбырлар, профильді прокат өндіріледі. 2014 жыл ArcelorMittal Теміртау акционер қоғамы үшін өте ауыр болды. Экспорт айықтарлығы қысқарды. Компанияның сату нарықтары да қиын жағдайды. Иран металлургия зауыты өнімдерінің негізі тұтынушылары Иран мен Ресейде санкциялар мен басқа да қаржылық қиындықтарды байланысты проблемалар туындады. Егер компания бұған дейін Ресейге 1 миллион тоннаға жуық болат жеткізген болса, 2014 жылы импорт 600 мың тоннаға дейін қысқарды. Рубль құнсызданды. Кейін Ресей бәсекеге қабілетсіз болғандықтан Ресей жеткізу тоқтап қалды. Бағасы сонымен бірге Иранға экспорттау кезінде төмендейді. Бұл компанияның жалпы импорт 30% алады. Мұндағы кез келген келеңсіз құбылыстар болады. Фабрикасының экономикалық жағдайын айтарлық әсер етеді. Барлық сыртқы қиындықтарға қарамастан ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамы жабдықтарды үнем жаңартып отырға мәжбүр. 2014 жылы екінші конвертті қайта құру үшін 130 миллион доллар инвестиция қажет болды. Компания өндірісті жақсартуға жыл сайын
400 миллион доллар көлемінде қаражат салу керек. Пайда табу үшін штат салынымен үнемі қысқартып отырға тұра келеді. Келесі слайдта бақылау сұрақтары келтірілген, жауаптарын жазбаша түрде беріңіздер. Келесі слайдта тапсырманың мазмұны. Назарларыңызға рахмет. Сонымен дәріс аяқталды.